өткенде бір жігіт маған хат жазыпты нерде. Аға дейді, мен бір қызды керемет сүйем. Адамгершілігі керемет, әке шешесі керемет. Қимайым ана қызды. Не істейім маған бір ақыл айтыңызшы. Не болды сонда, не түйткіл болып тұр десем, аборт жасатқан екен ары қарай бала көтере алмайды дейді. Керемет бір-бірін тапты. Қаншама уақыт сол сәтті олар күткен еді. Сондай жігітті қыз күткен еді, сондай қызды жігіт күткен еді. Бірақ екеуі бір-бірін тапқан сәтте, екеуін жалғастыратын құндылықтарды жоғалтқанын түсінді олар. Қыздың тағдырымен ойнаған жігіт өзінің бақытын құрбандыққа шалғанмен бірдей. Себебі қызды жылатсаң, ертең оның көз жасы сені тұншықтыратын теңізге айналады. Өмірі содан тұрады жігіттер. Мен де жас емеспін, 45-ке келдім. Талай жігіттермен жүрдім. Талай жігіттердің қасындағы әңгімесін естідім. Менің бір досым болды. Талай қыздардың тағдырымен ойнаған еді. Қазір әлі күнге дейін сондай жағдайға душар болды. Тағдырында өзі сүйіп қосылатын жігітті, қызды таппай, семья құра алмай, енді күдер үзіліп, болды енді жалғыз қалдым ғой деп өз тағдырынан бойсынып отыр. Жол жабылып қалды. Кәдімгідей адам жол жабылып қалады екен. Әйтпесе, ақшасы да бар, жағдайы да бар, бірақ болды. Енді уже ол алғысы келетін қыздар оған тимейді. Оның да жасы менен жағдайы өтті. Қазір интернет, кино, бүкіл дүние бізге қыз дегенді тек қана адамның нәпсісін қанағаттандыратын, тек қана жалт-жұлт еткен бір махаббаттың құрбандары сияқты қып көрсетеді де. Ана қыз нечеу екен, ананың фигурасын көрдің ба, ана мынандай екен, что-то анау сынық баған сияқты, ананы сындырам деген сияқты, адамдар, жігіттерде осындай бір әңгімемен түсініктер болып жатады. Дұрыс, бір айда 10 қызбен жүруі мүмкін, бір жылда 100 қызбен жүруі мүмкін, немесе бір қыз бір жігітпен сөйлесіп отырып, параллельно 3 жігітпен сөйлесуі мүмкін. Өмір сондай бір құбыжықтанып кетті. Осы жағдайдың бәрі бастан өтуі мүмкін, бірақ бір нәрсе бар да. Сенің тағдырың біреу ақ. Сен өз тағдырыңды мәпелеп, аялап, үпіліп, үрліп, соны болашаққа апар алмасаң, саған ешкім сенің тағдырыңды жап-жаңа свежи, әп-әдемі тағдырға айырбастап бере алмайды деп. Қаншалаған қыздар мен жігіттер бір ғана аборттың арқасында перзент сүйе алмай, жұрттың баласына үмітті сүйсінген көзбен қарап, өмірден жылап өтіп кетіп отқан аналар бар да. Ал сол аборт деген бір кездегі сол подружкасына ілесіп бір жерге барып, ана жігіттерменен көңілін таразылай алмай, ұрынған нәрсенің арты аборт қалып барған еді. Аборт деген нәрсе ол апат. Ұлттың санын кемітетін, ұрпақтың санын кемітетін.